Армысыздар, эфирде Астана бағдарламасы. Елорданың ең қызықты жаңалықтарымен танысқыларыңыз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Алыстан көрінген адам аман қалады. Астанада жаяу жүргіншілерге жәрдемдесу акциясы бастау алды. Кәсіпкерлер бизнес сырымен бөліспек. Жыл сайынға игі шараны мүмкіндіктері. Елордалық дәрігерлердің жаңа айқайы манту не үшін қажет. Бас шаһарда ең үздік студент анықталмақ. Жастар жалына 2015 фестивалі биыл да өтеді. Астанада игі акция өтті. Алыстан көрінген адам аман қалады шарасы білім басқармасының бастамасымен қолға алынды. Акция аясында аз қамтылған отбасылардан шыққан балаларға сөмкелер мен сырт киімдерге арналған жарық шағылыстыратын жапсырмалар берілді. Өткен жылдан бастап қалалық мектептерде әлеуметтік қорғалмаған топтардан шыққан балаларға кезең-кезеңімен аталмыш жапсырмаларды тарату жұмыстары жүргізіліп келеді. Жылына 10-15 мектепті қамту жоспарланған. Жарық шағылыстыратын элементтерді күнделікті киімдерде пайдалану, жүргізушілердің түнгі уақытта жолдағы жаяу жүргіншіні байқауға мүмкіндік береді. Бұл жол қозғалысының қауіпсіздігіне оң әсерін тигізбек. Астанада өз бизнесінді қалай ашу керек? Бұл туралы толық ақпаратты 5-ші стартап форумында біле аласыздар. Жыл сайын Елордада өтетін аталмыш шараның мүмкіндіктері мол. Еліміз бойынша барлық кәсіпкерлердің басын қосатын жиын аясында бизнеспен айналысатын адамдар өзара пікір аласа алады. Бұл стартап форумының мақсаты осы барлық мемлекеттік қолдау шараларын, барлық осы бизнесті бастау және одан жүргізу, дамыту үшін берілетін практикалық білімдерді, бизнесті дамыту үшін қандай сервистік қолдау бар, соның бәрін көрсету. Барлығын бір жерде осы бір күнде білім беру. Бүгінде даму қорында кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Бұл жерде түрлі бағыттағы консультациялық кеңес беріледі. Кәсіпкер болғым келеді деген адамдар келсе, оларға да барлық қолдау көрсетіледі. Әртүрлі жан жақты специалистер бар бізде, мамандар бар. Ең біріншіден әрине ол оқыту керек, оқытудан өту керек. Әртүрлі мастер-класстар бар, сондай оқыту бағдарламалары бар. Солардан өтеді, содан кейін қалай бизнесті бастау керек, қалай бизнес жүргізу керек, барлық этаптарда оған көмек көрсетіледі. Астанада жыл сайынға туберкулезді ерте анықтау мақсатында егілетін манту сынамасын қабылдау науқаны басталды. Алайда ата-аналардың көбі аталмыш екпеден бас тартуда. Ал жергілікті учаскелік дәрігерлер дабыл қағып жатыр. Ақ халаттылардың айтуынша, бұл құрт ауруын ертерек анықтап, оларға уақытылы ем-дом беру үшін аса маңызды шара. Қазіргі ата-аналар екпе десе шошиды. Олардың көбінде екпе бала денсаулығына кері әсер етеді деген пікір қалыптасқан. Менің ойымша бұл адамдарға дұрыс ақпараттың жетіспеуінен, манту туберкулезі ерте анықтаудың бірден бір жол екенін насихаттау жұмыстарын жүргізу арқылы түсіндіргіміз келеді. 2-14 жасқа дейінгі бала міндетті түрде жыл сайын екпе жасау керек, ал ересектер болса айнаға түсуге міндетті. Тағы да айтамын, бұл сіздің және қоғамның денсаулығы үшін маңызды шара. Астанада жастар жалына 2015 шығармашылық фестивалі бастау алмақ. Аталмыш фестиваль әр алуан эмоциялар шашуы. Студенттер өздері қойылымдар әзірлеп дайындыққа жиналады, сахналық киімдер тігіп, декорациялар жасайды. Бұл фестиваль дәстүрлі түрде ең белсенді және шығармашыл студенттерді біріктіреді. Сайыс, эстрадалық ән, фотокөрме, мүшайра, халық билері номинациялары бойынша өтеді. Сондай-ақ жанкүйерлер жарысы да ұйымдастырылмақ. Бұл байқауда Астананың ең үздік студенттік шығармалар командасы анықталады. Бүгінге осы. Айтар ақпараттарыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Сондай-ақ әлеуметтік желілер арқылы бағдарламаның басқа да шығарылымдарын көре аласыздар. Жақсы жаңалықтармен жүздесейік, аман сау болыңыздар.